Армысыздар, Ербіс телекомпаниясының тікелей эфирінде жаналықтар. Сіздермен Бибінұр Хамитқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Ата-аналар мектеп асханаларындағы тамақтың сапасына шағымдануға құқылы деп мәлімдеді білім басқармасының басшысы. Бетіне оқ атты, бұрынғы елін өлтірген павлодарлық 17 жылға сотталды. Көп қабатты үй тұрғындары сынған терезелерін екі рет ауыстырған. Шенеуніктер апатты ағаштарды кесу өтінімін өткен жылдан бері қарастыруда дейді. Әлемдік тәжірибе жергілікті футбол жаттықтырушыларын спорттық психологияға үйретуде. Еш кережесіз, еселенген ұтыстар. Лато 49-дан 6 билетін сатып алды. 5-10 және 15 миллион теңгенің қосымша ұтыс ойынына қатыс. Ұтыс ойындары 16-шы, 20-шы және 23-шы қазан күндері өтеді. Билеттер сату нүктелерінде немесе онлайн. Толығырақ sjoldos.kz сайтында. Риясыз әңгіме. Бүгінге дейін ешкімге айтқан жоқпын. Жаз. Жалғызы бастағанамын. Өзім арман болатын осы жүргізуге, жастарды бір емшіл қылдырып, бір шараларды өткізуге. Жай ғана арманым болады. Жұмыс бастылығын жеке өміріңе кедергі келтірмей ма? Бір уақытта келтірді, иә. Мемлекеттік қызмет, саясат, қоғамдық жұмыстар қиын болады деп ойлаймын. Олай отыра алмаймын. Әйел қырық жанды деген сөздің жаны бар. Осы жексенбі Павлодар облысы бойынша саясаттағы жастардың көшбасшысы Санира Жусупова риясыз әңгімеде. Жіберіп алмаңыздар. Жүргізушілерге киім ұсынған костюмный мир әйелдер киімдерінің салоны. Келесі оқу жылында бірінші сынып оқушыларына қосымша жұмыс дәптерлері таратылмауы мүмкін. Бұл туралы бүгін білім беру басқармасының басшысы Дінислам Болатханұлы мәлімдеді. Себебі ол негізгі оқулыққа жатпайды. Айта кететіні, ата-аналарды да сатып алуға міндеттемейді. Биыл өңірімізде қосымша жұмыс дәптерлерін уақытылы сатып алуға үлгермей қалған. Бұл ретте білім беру басқармасының басшысы алдағы уақытта оны сатып алудан бас тартуымыз мүмкін дейді. Себебі бұл негізгі емес, қосымша оқыту материалы болып табылады. Министрлікпен міндеттелмейді. Дегенмен қазіргі таңда туындаған шағымның себебін түсіндірдім. Биылдан бастап бірінші сыныпқа қабылдау ережелеріне өзгеріс енгізілді. ЕГОФ арқылы ата-аналардан өтінім қабылдау мерзімі 1 тамызға дейін болатын. Алайда өтінімдерді жазбаша түрде 42-ке дейінде қабылдадық. Сондықтан оқушылар саны жоспарланғаннан да көп болды. Облысымыздың бас педагогы қосымша жұмыс дәптерлеріне тағы да тапсырыс беріп, мәселе шешілгенін жеткізді. Қазіргі таңда облысқа жеткізіліп, оқушыларға таратылуда. Ал алдағы уақытта одан бас тартқан жағдайда ата-аналардан сатып алуды міндеттемейтінін де жеткізді. Сонымен қатар асханаларға қатысты шағымдарға да тоқталды. Это бизнес. Бұл бизнес. Егер ата-аналарда тамақтың сапасына шағым болса, мемлекеттік органға тексеріс жүргізу үшін жүгіне алады. Олар тексеріс жүргізіп, шешім қабылдайды. Жалпы облыс бойынша оқушылардың 57% тегін тамақтанумен қамтылған. Бұл тек бастауыш сыныпта оқитындар емес, сонымен қатар әлеуметтік осал топқа жататын отбасының балалары. Арнагүл Исабекова, Артем Клеван, Дмитрий Моисеенко, Ербіс телекомпаниясы. Облыста егін жинау аяқталуға жақын. Осы ретте бұл жұмыстарға бөлінген арзандатылған жанар жағармайдың соңғы көлемі игерілуде. Алайда кейбір шаруа қожалықтары қажетті дизель отындарын уақытында алып кетпейді екен. Салдарынан кезекте тұрған басқа фермерлерге кесірі тиеді. Толығырақ бизнес жаңалықтарында. Естеріңізге сала кетсек, биыл күзгі дала жұмыстарына 21 мың тонна арзандатылған жанар жағармай бөлінген болатын. Дизель отыны қолдау.кз ақпараттық жүйесі арқылы беріледі. Осы ретте ауыл шаруашылығы басқармасында қиындықтар туындап жатқанын айтуда. Кейбір ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілері өтінім жіберіп, ақшасын уақытында төлемейді. Ал ақпараттық жүйе өтінімдерді тек 20 күн сақтайды. 20 күн өткеннен кейін берілген өтінім жойылады. Яғни ауыл шаруашылығы тауар өндірушілер бұл туралы ақпаратты толықтай білмейді. Яғни бұл жағынан райондық әкімдіктер тауар өндірушілерге жеткізбеген. Сондықтан да қазір кейбір шаруашылықтардың берілген өтімдері жойылып кетті.
бірақ олар қолдау, қолдау программасы қайтардан өтін беріп, өздерінің өтіндерін қайтардан қайтарын беруге құқығы бар. Ауыл шаруашылығы басқармасында дизель отынын уақытында алып кетпеген фермерлер кезекті кешіктіретіндерін айтып отыр. Бүгінде аймақта күзгі дала жұмыстары аяқталуға жақын. Қазан айына бөлінген арзандатылған жанар жағармай 97%-ға игерілді. Фермерлер астықты кептіруге қосымша 2000 тонна сұрап жатыр. Облыстық басқарма министрлікке өтінім жіберді. Жауабын күтуде. Аида Драхова, Валерий Павлов, Ирбис телекомпаниясы. Шетелде жұмыс істеген қазақстандықтар зейнетақыдан қағылмайды және өзге мемлекеттің азаматтары да біздің елімізде ресми еңбектеніп жиған тергені толықтай тіркеледі. Биылдан бастап Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің еңбекшілерін зейнетақымен қамсыздандыру туралы келісімді ратификациялау туралы заң жұмыс істеп келеді. Очень много. Елімізде еңбек жетіп жатқан өзге елдің азаматтары бар. Осы уақытқа дейін олар Қазақстандағы жұмыс берушіден зейнетақы төлеміне ие бола алмаған. Енді зейнетақы қоры арқылы олар жинаған қаражаттарын туған жеріне оралғанда жұмыс өтілі де қаражатты толықтай есептеледі. Осылайша Армения, Беларусь, Қырғыз Республикасы мен Ресей елдермен еңбекшілердің құқығы өз жұмысқа орналасқан мемлекет азаматтарымен тең болады. Әрбір мемлекет өз аумағында жұмыс істеген жылдар үшін зейнетақы төлейді. Әр мүше мемлекет зейнетақы алу құқығын айқындап, оның мөлшерін өзінің ұлттық заңнамасына сәйкес есептейді. Жиналған қаражат экспорты мәселесі толықтай реттеледі. Тархан Бегишев, Артем Буланов, Серік Қонақбаев, Ирбис телекомпаниясы. Бұрынғы елінің бетіне оқ атқан павлодарлыққа қатысты үкім шықты. Естеріңізге сала кетейін, кісі өлімі Қамзин көшесіндегі көп қабатты үйдің ауласында орын алған еді. Ер адам баланы алып кету үшін кездесу туралы алдын ала келіскен. Кейін сотта бұл қайғылы оқиғаға қызғаныш себеп болғаны анықталды. Адам өлтіру оқиғасы кешке орын алған. Ер адам ортақ балаларын көлікке отырғызып алып, бұрынға елінің бетіне оқ атқан. Кейін оқиға орнынан ізін суытқан. Полицейлер күдіктіні бірден қолға түсірді. Тамыз айында тыңдаулар басталып, сол кезде бұл қылмысқа не себеп болғанын анықтады. Куәгердің айтуынша, айыпталушы бұрында бұрынға елін қызғанып қорқытып келген. Ажырасқандарына қарамастан, оған басқалармен кездесуге тыйым салған. Куәгерлердің жауабымен, сараптама қорытындысымен және басқа да айғақтармен оның кінәсі дәлелденді. Сот жазаға тағайындау кезінде іс бойынша барлық жеңілдетуге болатын жағдайларды қарастырды. Атана құқығынан айырылмағандықтан кішкентай баласы барын бұрын сотталмағанын ескеріп 17 жылға бас бостандығынан айырды. Ер адам жазасын қатан тәртіптегі абақтыда өтеу тиіс. Әзірге ол сот үкіміне шағымдана алады. Үкім әлі заңды күшіне енген жоқ. Бибінұр Хамитқызы, Артем Клеван, Дмитрий Моисеенко, Ирбис телекомпаниясы. Павлодарда 11 жасар бала жеке аумақтағы шұңқырға құлап кетті. Төтенше жағдайлар департаменті мәліметінше, оқиға 13 қазан күні кешкі уақытта орын алған. Құтқарушылар арнайы құралдармен баланы алып шыққан. Зардап шеккен жеткіншек жедел түрде балалар ауруханасына жеткізілді. Осы және өзге жайттарды әлеуметтік желі жаңалықтарынан көрейік. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Мой Павлодар мобильді қосымшасы. Қала тұрғындарының өмірі бір қолданбада. Денсаулық сақтау басқармасы хабарлағандай, зардап шегушіге жабық бас сүйек ми жарақаты, бас миының шайқалуы, бел омыртқасының соғылуы диагнозы қойылған. Жағдайы орташа ауыр деңгейде, ал желі қолданушылары осындай пікірлер қалдыруда. Бір оқиға болмайынша шыңқырларды жаппайды, мұндай сорақылық қашан тыйлады? Маңы қоршалмаған жарық атымен жоқ, нәтижесі міне. Қала толығымен қазылған, абайлаңдар. Зейнетақы қорыңыздың бір бөлігін уақытынан бұрын шештіңіз бе? Айта кетейін, 2021 жылы Қазақстанда жас бойынша жеткілікті шегі анықталған болатын. Осы орайда арнамыздың Инстаграмдағы ресми парақшасында сауалнама жарияланған. Көбі мұндай қаражаттың жоқ екенін алға тартуда. Қазіргі жалақымен мұндай соманы жинай алмаймын. Мұндай жиынтық болу үшін қандай жұмыс істеу керек? Басқасын білмеймін, бірақ менің жолдасым шешті, үлкен демеу болды. Павлодарлық орманшылар аққуды өз ортасына жіберді. Осы уақытқа дейін қызыл кітапқа енген қыз Павлодар ауылындағы шаңғы базасында болды. Ол облыс орталығындағы жеке үйлердің ауласынан табылған. Иесінің айтуынша, үш аққу ұшып кеткен, ал біреуі қалып қойған. Кейін ветеринарлар қыздың сол қанатындағы кішкентай жаран анықтаған. Орманшылар аққудың қалпына келгенін бақылағандарын айтуда, тіпті оған Синаида деген ат беріпті.
Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Мой Павлодар мобильді қосымшасы. Қала тұрғындарының өмірі бір қолданбада. Павлодар қаласының барлық тұрғындары үшін енді көп функциялы қолданба қол жетімді. Ол арқылы кез келген адам қалалық қызметтерге шағым жолдап, өз қаласының түрленуіне ат салса алады. Немесе әкімнің қабылдауына жазылып, басқа да көп деген мүмкіндіктерге қол жеткізеді. Қолданбаны Google Play-ден және App Store-дан жүктей отыра, айту қолданбасын іске қосып, айту Apps салымының қоғам бөлімінен «Менің Павлодарым» қолданбасын таңдап, өзіңізге қажетті қызметті пайдалана аласыз. «Менің Павлодарым» Қала бұрынғысынан жақын. Павлодардағы химиялық өндіріс ошағында хлор цистернасы тесіліп, улы зат таралған. Оқиға орнына жедел түрде төтенше жағдайлар қызмет күші жұмылдырылды. Дәл осындай сценарий желісімен қаламызда оқу-жаттығу жиындар өтті. Дархан Бекішевтің материалында. Химиялық кәсіпорындағы апатты бірінші болып қызметкерлер анықтап дабыл қағып бірден төтенше жағдай мамандарына хабар берген. Темір жолмен келген цистернада саңылау пайда болып, өндірістік аумаққа улы хлор заты тарала бастаған. Авариялық құтқару құрамалары оқиға орнына келген бойда эвакуациялау шараларын жасап, зардап шеккендерге алғашқы медициналық көмек көрсетуге және қорғаныш пердесінің көмегімен хлорды бейтараптандыруға кірісті. Арнайы тактикалық оқу-жаттығуының жоспарына сәйкес каустик өнеркәсібінде вагон цистернаның зақымдалуына байланысты хлордың ағуы пайда болды. Негізгі мақсат авариялық құтқару жұмыстарын өткізіп, зардап шеккен адамдарға медициналық көмек көрсету, одан басқа хлордың таралуын тоқтату. Жаттығудың негізгі мақсаты авариялық құтқару құрамаларының және нысан қызметкерлерінің кәсіби дайындық деңгейін арттыру. Хлордың төгілуінен болатын апаттар орын алған кезде олардың іс-қимылының жеделдігін және тиімділігін қамтамасыз ету. Өндіріс ошағындағы техногендік апат облыс тұрғындарына, жалпы табиғат процестеріне ірі көлемде қауіп төндіруі мүмкін. Шын мәнісінде бұндай хлор цистернасында тұру мүмкін емес. Бірақ бұндай жаттығулардан үйренеріміз көп болады, дейді төтенше жағдай мамандары. Дархан Бекішев, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Қала тұрғындары ағаштардың бұтақтарын кесу жұмыстарына шағымдануда. Айтуларынша, аулаға келген қызметкерлер жақсы ағаштарды кесіп, қурағандарға тиіспеген. Қамзин 80 ауласында өсіп тұрған ағаштардың биіктігі 8-ші қабатқа дейін жетеді. Бүгінде бірнешеуі қурап қалған. Осыған байланысты жергілікті тұрғындар алаңдаулы. Жуырда қатты желдің салдарынан бір пәтердің әйнегі зақымдалыпты. Разбили. Ауылдағы ағаштар қатты жел кезінде тербеліп, біздің әйнекті сындырды. Екінші қабатта тұратын көршілеріміздің пәтерлері қараңғы. Бірнеше жыл бойы аталмыш мәселені шешу үшін барлық инстанцияларға хабарластық. Өткен жылы біз ағаштарды санитарлық кесу бойынша өтініш жаздық. Алайда сол уақыттан бері еш өзгеріс жоқ. Бір апта бұрын ауылымызға техника келіп, сау ағаштардың бұтақтарын кесті. Ал құлайын деп тұрғандарына тиіспеді. Олар бізге қауіп төндіреді. Қала әкімдігінде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне келіп жатқан өтінімдер кезекпен орындалатын алға тартты. Жуырда аулаға мердігерлік ұйымның қызметкерлерін жібереді. Қамзин көшесі 80 мекенжайы бойынша орналасқан үйдің тұрғындарына келіп түскен ағаштарды санитарлық кесу бойынша өтініш жұмыс қалынды. Жақын арада мердігер ұйым аталмыш мекенжайдағы ағаштардың жағдайын тексеріп, тұрғындарға қауіп төндіріп тұрған ағаштарды кесу бойынша жұмыстарды жүргізетін болады. Биыл коммуналшылардың екі мердігерлік ұйымы 9000-ға жуық ағашты кесуді көздеп отыр. Бұған жергілікті бюджеттен 60 миллион теңге бөлінді. Айтмұхамбет Айқожа, Дмитрий Моисеенко, Ирбис телекомпаниясы. Айманов екі мекен жайындағы үй тұрғындары ағаштарды санитарлық кесу сапасына наразы. Ағаштардың тек түбі ғана қалған, ал жан жағында бұтақтар шашылып жатыр. Ал Кисловодская көшесінде жарық бағаны кез келген уақытта жер үйдің үстіне құлауы мүмкін. Сонымен қатар Ербіс көрермендері жолдағы шұңқырларды камераға түсіріп алған. Мобильді қосымшаға назар аударсақ. Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. Камзина, академика Чокина, перекресток. Вот поставили ограждение неделю назад. И абсолютно ничего не делают. Абсолютно ничего не делают.
Из-за этого пробки большие. Дорога на конечную Химгородок. Две полосы, пешеходный переход, автобусы ходят. И посреди дороги вот такая яма. Уже больше месяца, неужели трудно заделать? Улица Кисловодская, угол Щедрина. Все провода электросетей находятся вот в этих ветках, необрезанных. Аварийка ничего делать не хочет, 610606. Ждут, когда все провода оборвутся при сильном ветре, и вся улица Кисловодская будет сидеть без света. Вот это дерево вообще сухое стоит. И дальше идет столб освещения, который скоро упадет на дом. Никто на жалобы не реагирует. Посмотрите, какая чудесная прошла экологическая акция Найманова 2. Просто сногсшибательная. Кругом грязь, пни и разруха. И пустыня. Вот меняют трубы, да? То ли вода это, то ли теплосети, я не знаю. Но вот посмотрите, старые трубы шире по диаметру, а новые намного уже. И вот там так вот приварено. Вот мне интересно, специалисты есть, которые могли бы проконсультировать, так можно широкие по диаметру трубы заменять и вот так вот их соединять? Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. Неміс аяқ киім дүкені салоны ДЕ жаңа түсіміне шақыра. Сіздерге біз басшы әлемдік аяқ киімінің ерекшелік жинақтама сұраптамасын жинадық. Марка, Тотс, Каприз, Ригер, Яна, Баден, Ральф, Рингер тағы да басқалар. Осындай таңдаумен сіздер әр жағдайға аяқ киімді оңай таңдап аласыз. Егер де білмесеңіз сізге не керек, онда бізге келіңіз, бізде ол бар. Неміс аяқ киім дүкені салоны ДЕ Лермонтов көшесі 104. Спорттық медицина және женімпаздар психологиясы заманауи футбол жаттықтырушысын бойына сіңіруге қажет қасиеттер. Бұл туралы тәжірибелі спорт мамандар айтуда. Павлодарда бапкерлерге арналған бірегей коучинг семинары өтуде. Сабақта отырғандардың қатарында тек жас тәлімгерлер ғана емес, футбол жұлдыздары Руслан Гумар, Виктор Антонов, Рахман Асуханов, Әлібек Аяғанов бар. Оларда футболдық апгрейд үшін келген. Себебі футболда жаттықтырушыларға арналған бұндай біліктілік тарттыру семинарлары бұрын болып көрген емес. Бапкерлерді оқыту үшін теория майталмандары, менталдық психология және медицина саласындағы еліміздің үздік мамандары келді. Соңғы бағыт Қазақстанда енді дамып келеді. Спорттық медицина үлкен-үлкен қадаммен алға басып кетті шетел елдерде. Қазақстан саласын айтқан кезде спорттық медицина енді ғана дамып келіп жатыр. 6 мен 12 жасының арасында өз периодтары бар. Біз күш саласын үлкейте аламыз, біз штамдық саласын үлкейте аламыз. Сол әдістерді қалай қолданып, қалай дұрыс әрекеттермен осы білімді қалай қолдану керек екенін біз айтып өтеміз. Жиналған бапкерлердің барлығы жас балалармен жұмыс жасайды. Болашақта жоғары сапалы кадрларды өсіруде жан жақты білім алу маңызды дейді семинар ұйымдастырушылары. Жаттығу бағдарламасына әдейі спорттық медицина, психология, теория және методика тақырыптарын қостық. Қазіргі футболда ұсақ түйектер деген жоқ, әрбір сала нәтижеге үлкен әсер ете алады. Аталмыш қасиеттерді бойына сіңіргендер нағыз кәсіби маманға айналады. Теориямен қатар тәжірибелік тапсырмалар жасыл алаңда өткізілуде. Облыстық футбол федерациясы ұйымдастырған семинар 15 қазанға дейін жалғасады. Кейін барлық жаттықтырушыларға арнайы сертификат табысталады. Дархан Бекишев, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Қалалық музыкалық мектеп оқушылары әйгілі орыс композиторы Петр Чайковскийдің өмірімен шығармашылығымен жіті танысты. Елордадан әкелінген арнайы көрмеде беделді тұлға жайлы барлық мәліметтер қамтылған. Бірегей фотокөрме жайлы келесі сюжетте.
Экспозицияның алғашқы таныстырылымына музыка мектебінің 6-7 сынып оқушылары куә болды. Тәрімгерлер ұлы композиторға қатысты бір қатар ақпараттарды білуге мүмкіндік алды. Шара Петр Чайковскийдің 180 жылдық мерейтойына орайластырылған. Бұл суретте өмірге жаңа келгеннен бастап шығармашылық жолы бәрі белгіленген. Бұнда қай жылдарға афишалар қойылды, қай жылы қандай опера, қандай балет құрылды, бағдарламасы бар, уақытымен қай жерде өткені бәрі белгіленген. Жалпы саны 21 сурет оқушылар назарына ұсынылған көрме жылжымалы. Экспозиция қалалық музыка мектептерін аралайды, кейін оны облыстық музейлерде ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Бекбол Мырзахан, Максим Носков, Ербес телекомпаниясы. Павлодарлық жеңіл атлеттер кезекті жеңістерімен қуантты. Шымкентте өткен жарыста жерлестеріміз үш жүлдеге қол жеткізді. Алда спорт жаңалықтары. Эвим дүкенінде тауарды жою науқаны. Барлығына 30-70%-ға дейін жеңілдіктер. Жиһаз, тоқма, әшекейлер, ас үй мен ванныға арналған тауарлар мен тағы басқалары. Үздік баға бойынша тауарларды сатып алуға асығыңызда. Лермонтов көшесі 106, Эвим дүкені. Спорт жаңалықтарының демеушісі Байтерек Интертрейд компаниясы Салиха Голд сауда маркасымен. Пакистан, Кения және Ташкент жасыл және қара шайларының жаңа топтамасын ұсынады. Мама, чай. Ух, осы Салиха, жүгіртіп шаршатты ғой мені. Дәмді шай. Салиха Голд шайы, әр түйіршігінде сіз хош иісті, қанық және жұмсақ дәмді сезесіз. Салиха Голд сауда маркасының өнімдерін қала дүкендері мен супермаркеттерден сұраңыздар, немесе келесі мекен жай бойынша жүгінуге болады. Павлодар қаласы, Естай көшесі 136/1, Байтерек Интертрейд компаниясы, телефондары 8-776-512-54-34, 8-747-253-48-80. Павлодарда волейболдан ерлер арасындағы Қазақстан кубогының іріктеу турнирі өткізілуде. Алғашқа екі ойында жерлестеріміз женіске жетіп, жанкерлерді қуанта білді. Ерлер арасындағы Қазақстан кубогының іріктеу турнирі Баянтау спорт кешенінде өтуде. Жарысқа үш топқа бөлінген 9 командаға түсуда. Павлодар, Арайлы, Ақтөбе және Жетісу жастарымен қатар А тобында өнер көрсетеді. Жерлестеріміз батыс пен оңтүстік ұжымдарға қарсы қос ойында жеңіске жетті. Женске жеттік. Сіздерді әрқашан күтуге дайынбыз. Бізді қолдауға. Алдында пандемияға байланысты бізде көрмендер болған жоқ. Сондықтан біз біраз, одан біраз айығып қалдық. Енді біз сіздерді Баянтау спорт комплексіне шақырып, сіздерді бізде көрмендерге, бізді қуанта беруге, біз сіздерді қуантуға тырысамыз. Қос кездесу тартысты өткенімен біздің жігіттер өз мінездерін көрсете біліп, ақыры жеңіске жете біліп, жанкүйерлерді қуанта білді. Алдағы чемпионатта жақсы команда жиналды. Өзіміз тек қана Павлодардың ойыншылары ғана, бәрін білесіздер. Енді сезонға бізге алда мақсаттар бар, қойылған мақсаттарымыз бар, соларға жетуге тырысамыз. Мақсаттар бізге медаль алу, төрттікке кіру, алдын ала төрттікке кіру, содан кейін медаль. Енді Құдай қаласа, біз соларды орындауға тырысамыз. Турнир апта соңына дейін жалғасады. Үздік екі команда Өскеменде өтетін Қазақстан кубогының финалдық кезеңіне жолдама алады. Павлодарда спорт ардагері Александр Клапковты еске алуға арналған шағын футболдан ашық қалалық жарыс аяқталды. Балалар командалары арасында ең үздік болып нөмір 34-ші мектеп құрамасы атанды. Ауыл мен қала мектептер арасындағы тартысты жарысқа 30-ға жуық команда қатысып, ақтық мәреге нөмірі 34-ші және 16-ші мектеп құрамалары жетті. Нөмірі 34-ші оқу ордасының ұжымы кәсіби деңгейде футбол ойнап жүрген жігіттерден жиналғандықтан еш қиындықсыз 5-1 есебімен чемпион атанды. Десе де нөмірі 16-ші мектеп биылғы турнирдің жаңалығына айналды. Капитаны үздік ойыншы атағына қол жеткізді.
Я очень долго ждал соревнований. Жарысты тағысыздана күттім. Мектепшілік турнирге барлық достарым жиналады. Өте қызықты және бәсеке мұқты болды. Турнирдің үздік ойыншысы атандым. Қорғанста да шабуылда да командаға көмектесуге тырыстым. Задачу, которую ставили. Команда қойылған мақсатты толық орындады. Жартылай финалдық кезеңде тіпті мінез көрсете білді. Жеңіліп жатып, теңестіре біліп, пенальтиді. Болдыр футбол мектебінің талай жолдыздарын тәрбиелеген жаттықтырушы Александр Клапковты еске алу турнирі өңірлік спорт жарыстар кестесінде өте тартысты әрі мәртебелі жарыс болып саналады. Сондықтан доданы футбол орталығы мен спорт мектебі жаттықтырушылары келіп, өнерлі жігіттерге шақырту ұсынады. Осы жолы ауыл балалары көзге түскен. Шағат елді мекенінен келген екі баланың қабілеттерін байқап, жас аяқ допшыларды футбол орталығының жаттығу жұмысына қаралымға шақырды. Біздің жарыстың мақсаты да сол, жаңа дарындар мен есімдерді анықтау, мүмкіндіктер беру. Турнир аясында Евгений Кравцов ең үздік қақпашы, Максим Герасименко үздік қорғаушы, Алихан Ағыбаев пен Давид Заречный үздік ойыншылар, ал Жүсіп Хан Егінбай үздік сұрмерген болып танылып, жекелей сыйлықтарға ие болды. Спорттық самбодан балалар командалар арасындағы қалалық доданың медальдер ойнатылды. Жарысқа 100-ге жуық палуан қатысты. Бапкерлер штабы өрендердің деңгейін жоғары бағалады. Түрлі ауыртпа тәсілдер, қылғындыру және лақтырулар. Кішкентайлар мұндай әдісті жеті меңгеріп алған. Әсіресе ауылдық командалар, бапкерлер өз кезегінде спортшыларды барынша қолдауда. Двигай, двигай, растаскивай. До конца, пойдет. Рук собирай. Красный не борется. Жарыстың мәртебесі қалалық болғанымен деңгейі облысқа жетеді. Паладарға аудан, ауылдардан бөлек. Екібастұз палуандар келді. Алғашқы жекпе-жекте қарсыластың аяғын ұстап алып, оны лақтырдым. Үшіншісінде 7-0 есебімен ұттым. Төрешілердің шешімі бойынша жеңімпаз атандым. Я хочу добиться. Мен болашақта чемпион болғым келеді. Мен үшін қиын болатыны сөзсіз, қалалық және областық додаларды ұтқым келеді. Алда жігіттерді бірнеше маңызды жарыс күтуде, олардың деңгейі облыстан басталып республикаға дейін. Павлодар өңірі біртіндеп ел көшбасшысы атағын қайтарғысы келеді. Подъехали районы к нам. Карантинге байланысты аудандар жарысқа келе алмаған болатын. Қазір көбісі әдемі күрес көрсетуде. Кіші жас топтар үшін республикалық жарыстар ұйымдастырылды. Олар үшін Қазақстан чемпионат ретінде өтеді. Финалдық жекпе-жектерде әлсіз палуандар жоқ. Кейбіреулері төрешілердің шешімінен кейін үздік атанды. Жарыс қорытынсы бойынша павлодарлықтар медальдердің басым бөлігіне қол жеткізді. Спорт жаңалықтарының демеушісі Байтерек Интертрейд компаниясы Салиха Голд сауда маркасымен кез келген талғамға сай керемет шай. Бүгінге осы барлық өзекті жаңалықтарды irbis.tv сайтынан тамашалай аласыздар. Әлеуметтік желідегі парақшаларымызға жазылуды ұмытпаңыздар. Аман сау болайық. Спорт жаңалықтарының демеушісі Байтерек Интертрейд компаниясы Салиха Голд сауда маркасымен Пакистан, Кения және Ташкент жасыл және қара шайларының жаңа топтамасын ұсынады.